Лос-Анджелесте қазақ мәдени орталығы жұмыс істеп тұр. Калифорния қазақ комьюнити деп аталған қауымдастық отандастарымыздың бас қосатын қара шаңырағына айналған. Мұнда аптасына бір рет қазақ тілі, домбыра, би және спорт сабақтары өтеді. Оған кез келген бала қатыса алады. Қара домбылақтар саны аз емес. Себебі Лос-Анджелес пен оның маңайындағы қалаларда шамамен 500-ге жуық қазақ отбасы тұрады. Олардың арасында Қытай, Монголия және Түркия секілді елдерден келгендер де бар. Мәдени кіндікте сабақтардан бөлек түрлі ойындар, саябақтарда кездесулерде өтіп тұрады. Қазақтар жинап жүргеміз, үйде жиналып жүргеміз. Бірақ үйге сыймайтын болдық ақырында. Сонымен комьюнити ашуға ниет құрдық. Сонымен ашылды комьюнити. Осы жердегі қазақ балдар қазақша сөйлесе, қазақтармен араласса, мына жерде Америкада ағылшынша кетіп қалады көп тілдері.